Armağa yana, şetelde iki yer adam jınısı katnasqa tüstü degende estip, tan qalıp külüş edik. Ol kezde mektep jasındağı balamız. Hazır ne külörümüzde, ne jılarımızda bilmeye oturatın küyge de jettik. Bizde, başka da şarvamız yok. Özümüzden Kazakstan'da, damıgan 30 elden qatarına kiruge talpıngan, ädil sot jüyesin kuruğa umtılgan, azamattı qoğam qalıptastıruğa tırısıp jatkan, bizden elde balalar bir-birin zorlap jatır. Adam aytsa senkisiz, bırak solay. Aynalamızda osınday azgındıklar bolıp jatır. Buğan bejay qaramağınız, oqiğa sizge de qatısta. Ütkene, bizden elde, bizden jerde bolğasın, bizden de qatısımız bar. Sol üşün birge talqılayık, bol negizinde. Құрметті Қасым Жомарт Тоқаев, ел президентіне жолдаған хаттың басы осылай басталады. Әлеуметтік желіде белсенді Дина Таңсары зорланған баланың құқығын қызғыштай қорғау үшін шырылдап жүр. Мемлекет басшысына тікелей хат жазыпты. Жазба иесінің мәтінінен оның тәртіп сақшыларының жұмысына наразы екенін байқады. Өйткені полиция қызметкерлері қимылсыз отырған дейді. Расымен, неге біздің құқық қорғаушыларымыз осы уақытқа дейін үнсіз қалды? Әйтеуір, не болса да қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Білім беру органдарының міндеті балалардың мүдделерін соның ішінде жыныстық зорлық, зомбылықтан қорғау екенін айтқым келеді. Қылмыс жасалған кезде қылмыскерлер 14 жасқа толған болса, олар қылмыстық жауапкершілігі тартылады. Жекеменшік мектептер лицензия негізінде жұмыс істейді. Тиісінше бақылау жүргізбегені заң талаптарын бұзғаны үшін жауапкершілік қарастырылған. Соның ішінде лицензияны қайтарып алды. О заманда бұ заман адам адамды зорлады дегенді жиі ести бастады. Неге? Түркістан облысындағы мектептің дәретханасындағы тағы бір болған оқиға естеріңізде шығар. Әжесі байғыз ақтер көктер болып жүріп әділдікті талап еткен еді. Одан соң ересек ер адам кішкентай қызды тағы да мектеп әжетханасында зорлады. Енді мына оқиға. Өзі біздің мектептің лас дәретханасында лас шаға ұстатарлық жағдайлар неге жиі болып жатыр? Біздің мектептің дәретханалары коронавирустан да қауіпті жұқпалы дерттің ошағына айналып кеткен бе дерсіз? Негізінде бұл індет, бұл қоғамдық қауіпті індет. Психологтың пайымынша адам бұндай азғындыққа көбінесе өз басынан осыған ұқсас оқиғаны өткізген кезде барады екен. Көп жағдайларда балдар әсіресе өтпелі кезеңдерде жыныстық даму гормондардың өзгеруіне байланысты жыныстық қалау пайда болады. Осы сәтте қызығушылық мақсатында олар өзінен төмен ұл балдарға осындай азғындық әрекеттерін көрсетеді. Қандай жағдайларда егер өздері бұған дейін соған ұшыраған болса, немесе әлеуметтік желі, интернет жүйесінде осындай нәрсені жасауға болатынын көрген, естіген болса. Бізде жыныстық сауаттылық кемшін, яғни әр атана өз баласымен жыныстық сипаттағы тақырыпты ашық талқыламайды. Неге? Себебі ұят дейміз. Ұят деп, баланың зорланғанын немесе азғындыққа барғанын бақылаудан тыс қалдырдық. Бұны біз талай айттық, тағы да қайталаймыз. Өйткені ұяттың түбі мінекей осындай жаға ұстатарлық жағдайға душар етіп жатыр. Балаға бүкіл тәлімді берген ата-ананың аузына дәл осы жыныстық қатынас туралы қозғағанда құм құйылады. Сөйтіп, жауапкершілікті ата-ана мектептегі мұғалімдерге сырып қояды, ал ұстаздар әке-шешесіне сілтейді. Қысқасы, әр бала ертелігі шәйтеуір бір күні жыныстық қатынас туралы тақырыпты оқып біледі. Бірақ қалай қабылдады? Мәселе сода. Себебі интернет қазір қол жетімді. Интернеттің тәрбиесі ата-ананың айтқанындай болса ғой шіркін. Но в действительности... Шындығына келгенде, қазір интернет барлық бала үшін қол жетімді. Тіпті жазуды білмейтін балалардың өзі дауыс арқылы қалағанын қосалады. Егер балаға ата-ана өз тәрбиесін бермесе, онда бала оны интернеттен біліп алады. Сондықтан кез келген әке-шеше нені көруге болады, болмайды, соны үйретуге тиіс. Оның үстіне көптеген отбасы жыныстық қатынас туралы айтуға арланады. Оны балаға түсіндіруді ар санайды. Ол дұрыс емес. Маман сөзінің жаны бар, себебі 11 мен 16 жас аралығында баланың жыныстық қабілеті дамиды. Олардың денесіндегі өзгерістерді оң бағытқа бұру үшін дұрыс тәлім тәрбие керек. Ұятты бір сәтке сырып қойып, балаға осы ұят тақырыбын талдап үйреткен жөн.
Себебі бүгінгі қоғамда қандай сұмдық оқиғалар болып жатқанын көріп жатырмыз. Бір жыныстылардың қатары көбейіп жатқандай. Рас, кеше ғана ораза ұстап, бейгіні образды сомдап жүрген қазіргі қазақ қауымы қайда кетіп барады. Ескерту болсын, бәлкім білесіздер, ұлт қауымы туралы. Бір жынысты адамдардың жынысты қатынасқа түсуі сол заманда басталған десе, олардың құтырғаны соншалық, тұтас елді мекен азғындалыпты. Ақыры Алланың қаһарына ұшырап, жер бетінен жойылыпты негізінде. Өз-өзімізді жойып тынбайық ағайын. Аман болыңыздар.